Құрметті бизнес әріптестер, қайырлы күн. Құрметті менің ютубтағы оқырмандарым, мен сіздерменен әдеттегідей жүздесіп отырғаныма өте қатты қуаныштымын. Сіздерде барлығы жақсы деген ойдамын. Егер сіздерде жақсы болатын болса, мен видео түсірілімді ары қарай жалғастырамын. Менің бүгін мінекей видео түсірілімге түсетін өнімім Тенчи корпорациясының ми кальцийі. Бұл кальций бізге не үшін қажет және қандай ауруларды емдейді деген тақырыпта біз әңгіме өрбітетін боламыз. Егер менің видеом ұнап, көңілдеріңізден шығып жатса, әдеттегідей тіркеліп, өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Мінекей, бұл кальцийдің ішінде 9 осындай неге бөлінген 18 капсула. Бұл кальцийдің ең бірінші емдейтін ауруы бас аурулары, яғни мигрен, бастың сақинасы, бастың жоғары давлениесі, төменгі давлениесі, қара құстың үздіксіз ауырып тұруы және сатрасиния ауруларының бірден бірі ем екен. Сонан кейін тағы да екінші емдейтін ауруы ол ұмытшақтық ауру, склероз. Қазір екінің бірі осы аурумен ауырып жүр. Склероз ауруын емдеу үшін осы өнімнен азанда түсте кешке 3 капсуладан күніне 3 мезгіл қабылдап отыратын болсаңыз, 3 ай мерзімде сіз склероз ауруынан құтыла алады екенсіз. Сонан кейін тағы да емдейтін ауруы ол инсульт ауруы, яғни басымызға қан кетіп қалу ауруы, сол ауруды емдейді. Сонан кейін қартаю процесін жояды екен, қартаю процесінің алдын алады. Сонан кейін бұл өнімнің ең тағы да керемет көмектесетін қасиеті ол еске сақтау қабілетін жақсартып отырады. Бұнда жастарымыздың енді тапсырады, экзамен тапсырады, сол кезінде өте керемет көмектеседі. Осының бір 10 упаковкасын ішетін болса, яғни 11-ші класс бітіретін бала алдын алып ішетін болса, оның еске сақтау қабілетін өте жоғары дәрежеде, деңгейде ұстап тұрады. Сөйтіп, сіз ойыңыздағыдай дәрежеде өз қалаған балыңызды алып шыға алады екенсіз. Құрметті әріптестер, құрметті менің сүйікті оқырмандарым, менің бүгінгі берген сіздерге керемет ақпараттарым ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, менің каналыма тіркеліп, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі жүздескенше сау, саламатта болыңыздар.